анатомияны Эдгар Кафаров секілді 100% білу үшін не істеу керек? Алғашқы кеңес видео сабақтарды қара. ютубтағы видео сабақтар анатомияның тақырыбын толық ашуға, органдардың құрылысы мен қызметін визуалды түрде жақсы есте сақтауға көмектеседі. Екінші кеңес базалық әдебиеттерді оқу. Описаниеде әрбір дәрігер оқу керек базалық әдебиеттер тізімін қалдырдым. Базалық әдебиетте дәлелді медицина тілімен жазылған барлық қажетті ақпараттар қамтылған. Базалық әдебиеттерді оқу арқылы сіз медициналық білімнің фундаментін қалыптастыра аласыз. Соңғы кеңес 3D атластарды қолданыңыз. 3D атластарды қолдану арқылы сіз барлық біліміңізді қорытындылап, бүкіл органдардың қызметін бір-бірімен оңай байланыстыра аласыз. Мысалы, шынтақ буынының жай көзге көрінетін қызметі қолды бүгіп жазу. Ал 3D атластарынан сіз осы шынтақты жай ғана бүгіп жазуы үшін қандай байламдар қатысатынын және де қандай бұлшықеттер атсалысатынын өз көзіңізбен көре аласыз.